Қайырлы күн достар, бүгін біз сіздермен пісіруді қажет етпейтін сливкисіз чизкейк әзірлейтін боламыз. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Бізге қажет заттар. Бірінші болып желатинімізді ыдысымызға салып, үстіне жылы су құйып, 30-40 минутқа қойып қоямыз. Енді жақсылап үгітілген печеньеларымызды бөлек ыдысқа саламыз. Үстінен ерітілген сары майымызды немесе маргарин майымызды құйып, жақсылап араластырамыз. Міне қатты қою да құрғақ та емес, тесто пайда болу керек. Енді формамызға саламыз. Енді кружкамен немесе стаканмен тестамызды форманың ішінде тегістейміз. Бөлек ыдысымызға қаймағымызды қосамыз. Қаймақтың проценті маңызды емес, кез келген қаймақ бола береді. Енді йогуртымызды қосамыз. Йогурттың проценті вкусы маңызды емес, менде құлпына йогурты. Сгущенкамызды қосамыз. Менде 2 ас қасық. Егер тәтті болғанын қаласаңыздар, тағы да қоссаңыздар болады. Бәрін жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін, дайын болған желатинімізді үстіне құйып, жақсылап араластырып, астында дайын болған салмасына құямыз. Міне біздің чизкейкіміз дайын болды. Енді оны 2-3 сағатқа бетін тегістеп холодильникке қоямыз. Міне чизкейкіміз дайын болды. Қалағандарынша әсемдеуге болады. Менде клубника мен малина болып тұр. Өте дәмді болып шықты. Үйден жасап көруге кеңес беремін. Сіздермен бірге болған Жанат. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.